Bizim osu bugün Aytakın ağamızın toyuna, ja toyğa gan emes. Aytısqa Qazaqstanın tükkür tükkürinden qonaqlar kelip atır eken. Soning bir ekeun aytıp ötsem ağayındar, mına Sarıqaştan bir Sulşaş degen apamız osı aytısqa arnay kelip atır eken. Bir orından turıp koyuñız. Sulşaş apay bar ma? Sarıqaştan kepti poyızben. Ana oğan artımız atır. Bärekeldi. Dal osında bir qonağımız Aqsuattan kelip atır deydi. Bärekeldi. Barşañızğa Allah razı bolsın. Kelesi aytısın jubın ortamızğa şaqırayıq. Bul da bir keremet es boladı. Eki buğunnıñ aytısı Türkistan oblısı Mäslihatının deputatı, Türkistan'dağı öner mektebinin direktörü, Kürmet Ordu'nun yegeri, Aydıs'ın arıstanı Begarış Şoybek, Türkistan. Aydıs'ın arıstanı men Aydıs'ın Bolaşak Almatı oblısının Mäslihatının deputatı, Aydıs'ın jas bürüsü Sırma Özkan. Kavuşkanda ay hayahav Süyüktelmen Sözde aytayın kököyge tüyüp gelgen Jetisu altın kursak mekensin koy Kazakka jampozdardı üyüp bergen Eytevür sen baptağan saygülüktür Atında tüsürgen jok biyiklerden Pensiyaner atangan aytağınday aynalayın süykümde kiyip gerdin. Jaratkan aytekeñniñ boyuna da bir emes jetönördü jiyip bergen. Talmaytuğun takıldağan tilmen jaq bılay tursun talmaytuğun ayaq ben ıyık bergen. Armısın jetisudun jaysan jurtu aytıstı jan tänimen süyip gelgen. Pensiyanın özünde yaz vaktin, pensiyanerdin toyuna kıyıp gelgen ay hayahav. Ay ay. Jetisu kasiyetti jerim eken, Taldıqorğan kiyeli törün eken. Ötkende osı aymaqqa patça kepti. Президент өзің туған ерің екен. Келе сала айтақын қайда депті жұрттар оны қалайша жорыды екен. Патшамыз айтақынды негіздейді. Бұл да бір бұрынғының жолы мекен. Жағдайын сұрайын деді мекен, Жандарбекті сұрайын деді мекен. Не де болса шаруа жедел шығар. Кемелұлы ақылға кемел шығар. Ел басқару әрине оңай емес. Бір тірліктің ыңғайы келген шығар. Жер тепкен, жер теуіп айтысатын айтақын мен жүздесуде патшаға бедел шығар. Айтақынның екпінін пайдаланған қасекең саясатқа шебер шығар. Айдағанға жүрмейтін әкімдерді тепкілетіп алайын деген шығар айқай ақау. Ай, ай. Ақындар алыс демес іргең декен. Айтысқа кірсейік бірден көкім. Әлгінде ақындарды таныстырды уақытша жүрсін болып жүрген көкім. Ол жерде мұндай адам жоқ еді ғой. Жағдай неге бұлай түрленді екен? Үрпиіп қасымызға қонақтаған мына бір үкілік әмшат кім болды екен?
teatr bir elim koy şarayına day. İşinde ertistir jür talay talay. Bırak mına ertisti tanımadım körkünü gözüm taldı karay karay. Aytağın caylı koylum bolat devet sol eli bitpegen be kalay kalay. Koylum kaşıgatın bir ertisin aytısına koyup bittav avaylamay. Canına bütün adam caylangasın, deni sov adam kaytıp oylanbasın. Mınanı tez alıp git bul aradan aynaylayın candar bir kaymandasın. Ejep diyor aytısı ekenizdin. Kino komediyaga aynalmasın. Ağayın keşirin ben karanızlar, munday munday boladı toy bolgasın ay kayağı. Ay ay. Ay tağım bop men bugün ey, tolgap geldim. Ökümenin şapandı zorgak geldim haylaylım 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 ay. Beg arıstın akesini tanıtsam dep Jandarbek'tin akesin sondak geldim haylaylım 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 ay. Şapan gize mangaylı beg arıstar bulgaydı. Aytağım bop çıkmasam, ağamdı kim jırlaydı. Şov dep mine osın ayt, kim görüptü mundaydı. Jandı meniz adasqan, obrazı jarasqan. Men sekildi adamdı, men sekildi ertisti. Teatrdan humaydı. Alatauğa yekseğinde, ek aytağım tumaydı. Mahamında apşıqsam, şapanında apşıqsam. Aytağımdı körgünde, körör mendir şulaydı. Haylaylım, haylaylım, haylaylım. Can sügürüp Medine'de sarayında ötküzü bek aytıstın talayında haylaylım haylaylım haylım haylaylım ay. Selim verdim tiyatrda ey tunguş ret aytıs görüp oturgan ağayınga haylaylım haylaylım haylım haylaylım ay. Aytağınday ağamız basına kiyip börüktü, 40 yılday aytısta sağınanı tevipti, iki yığın julup jep, el külküden ölüptü. Orındıqtı sındırıp, şaruasın tındırıp, köp ağındı jeñipti. Ertistigi jaqsı bop, kinoğa tüsse baqsı bop, Asanäli soñınan aktör bolıp yeripti. Öleñimen oydağı, önerimen boydağı, elday tağın yeritti. Bibittey jaqsı akim kep, ay bir özü bir Bibittey jaqsı akim kep, aytağın jaqsı aqın dep, bir özü bir tiyatr dep, tiyatrdı beripti. Haylaylım, haylım, haylaylım, ay. Aytağımdı ökümede oylap bedi. 30 yılda eskermey koymap bedi. Haylaylım, haylaylım, haylım, haylaylım, ay. Tokayıttın özü de bey Kazakstan'ın boldu asa danışman hayrat geri haylaylım haylaylım haylım haylaylım ay. Kemeloğlu baskarıp kuanıp jür rasqalıq Yeñbegerin siladık Şämşatamdı eske alıp Şağanıptay tulğanı marapattap tastadık. Aytağımdı eskerip medal verip keş berip el aqını ekenin endi gana rastadık. Бұл да көңіл әйтпесе, жатқан жоқ ешкім аш қалып, ата қалмай жүргендер, құрметтерсе, құрметтелсе жақсарып, жаңа Қазақстан дегенге енді сене бастадық. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым, май. Сақалы жоқ, мұрты жоқ, ей, бек арысым. Түсінбейсің, не жазсың, не кәрісің, хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым, май. Aytağımın toyuna ey
kim şağırgan Türkistan'ın tünörgül terörisin haylaylım. Haylaylım, haylaylım, haylaylım. Ay. Killer degen atı var, korkadı jurt senen aq. Kaqmandaydan dälti et, atkan oğun jobalap. Oğun tigen talaydın, bası jatır domalap. Туған жерің Түркістан, қазақ үшін жер абат, елге қызмет еткендер сонда барып демалады. Яссауи тыным тапқан жер, Абылай атам жатқан жер, талай көрдік аралап. Қанша би мен батыр бар, олардай кім бола алады? Сондай жерде туған соң, абыройың жоғарақ, неге келдір болғанын түсінемін содан ақ. Мола жақта өскендер келдір болмай не болады? Хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Күндістіні бомбылап ей, бүкіл жерді, жер бетінде көбейткен түтіндерді хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым, ай. Зеленский секілді ей, күліп жүрем, сапсары боп сазары Путин келді хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым, ай. Соғыс демес ағайын, тыныштықты қолдаңдар, Ядро бомбасы бар ядролық, Путиндей пәле шалдар бар. Бірдеңені бүлдіреді, бұл күнде шал болғандар, сен де шалдың бірісің, әр сөзіңде қорлау бар. Президент емес ақын боп, не ядроң не атым жоқ, тарсылдатып жаратын сенің қандай бомбаң бар. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым, ай. Маған неге жұп қылған, бек арыстай ағайды. Бек арысты жегуге, мені неге қинаған, бұны жеңу оңайды. Жандарбекті жығатын, Балғынбекті қыратын, Айнұрдайын кемпірді, сағын адам қуатын, Айтақынның дұрлыдай немересі жарайды. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Айтысу сенімен бір жұмыс еді, Сырымжан бел сыбанып кіріседі. Айт ақын немересімен айтыстердей, шырағым артың недіге қуыседі. Дәл мұндай Алматының шаласынан Жандарбектің баласы дұрыседі. Қанша жыл сахынада саят құрдым, саяқ жүрген талайды тоят қылдым. Кейлерде қытығыма тие берме, маңдайға тиіп кетер таяқ бір күн. Айт ақынның обыржын ашамын деп, қырық қат бар бетіңді бояп тындың. Үкіметтің киімі үстіңдегі, оны да прокатқа жаяп тұрдың. Киллер құсап, көзіңді құртам десем, тамағыңның астында таяп тұрмын. Өзіңе жаным ашып баратқан жоқ, үкіметтің үкісін аяп тұрмын. Айқай, айқай, арманы мұның ала таудай мекен. Кейбір сөзі жаныңды баурайды екен. Үстіне шапан киіп үкі тақса, өзінше айт ақыннан аумайды екен. Шіркіннің жасап жүрген ісін қара, адамды да осылай сомдай мекен. Бұл жазған келе-келе өзгердіме, жоғалды туа бітті сондай мекен. Айт ақын ол жігіттің сұңқары ғой, сұңқарды сомдамая қоймай мекен. Ағайындар менің бір түсінгенім, ағайындар менің бір түсінгенім. Адам кейде түрденде сорлайды екен. Шапанги үкі тағып белдік байла, болмайтын нәрсе бірақ болмайды екен. Ең сүйкімді адамның образы да сырымды сүйкімдете алмайды екен. Айқай, айқай, айқай. Өткенде елден біраз асылдар боп, түрленіп қызыл сары жасылдар боп, топырлап Стамбулға тойға бардық, Айнұрдың абыройын асырған боп. Асаба ортаға кеп айғай салды, бишілер қане биге басыңдар деп. Сонда мынау ойқастап атып шықты,
менен басқан алаңнан қашыңдар деп. Тұмсығы мен жертіреп одан қалса, тоңқайып билеуден де тосылған жоқ. Ішімізден дем алып біздер тұрдық Құдай сақтап, абыройы ашылған жоқ. Өмірі мұндай биші көрмедік деп, түріктер таңданысын жасырған жоқ. Ой бай бұл биші емес қой ақын дебек онымызға бір адам қосылған жоқ. Одан бері 3-4 ай өтіп кетті. Елде біраз аламан тасырлар боп. Той туралы әңгіме басылған мен би туралы әңгіме басылған жоқ. Қадамы құтты болған, нұрлы болған. Стамбулға биімен үлгі болған. Ағайын айыстан соң тойға кеңдер адамды көргін келсе шың қуанған, Ататүрі келіне арман болған, сырым биші келеді мұң бұралған айқай ақау. Жолықтым бег арыстай қаранарға, Құдай басқа жазған соң шара бар ма? Арыстанның аузына баратырмын, әй аққу егелік қыз балаларға. Сырымды сүйкімсіз деп қорламаңыз, әпедемі түр берген маған Алла. Болсам да пұшық мұрын ашық ауыз, Сүйкімді көрінемін бар адамға. Жандарбектің қорлығы аз болғандай, қорлық көрдім бег арыс ағадан да. Әйтеуір ұсқынымды жақтырмайды, қысық көздер шыққанда аламанға. Мәселе түрімді емес, Құдай өзі қысық көз береді ше тар адамға. Сырымда сүйкімсіз боп көрінеді, ең сүйкімсіз көздермен қарағанда. Оу, мен билесем полыңда шаң қалмайды, оған таңдай қақпайтын жан қалмайды. Бег арыс байқап тұрмын қысық көзің, бейімді бір көруді армандайды. Бірақ тойда билеймін дей алмаймын, жетісу брейк дансқа алданбайды. Орындық сындырғанша би билеген, айтағын көп айтыстан алған бәйгі. Хайлайлымды тудырған жетісуда, төбеммен шырайын алсам сән болмайды. Айтағындай бишінді көрген қалық, анау мынау бишіге таңға алмайды. Хоп, хоп, хоп. Қызықты өтушеді әр алламан, ақындар болған кезде адал оған. Бег арыс біздің өнер өнеріміз, адам болса айтысты саралаған. Айтағым мен замандас ақындардың секілді көрінеді бәрабадан. Қонысбай Серікпенен Құдай берлі, тұлпараттай тұяғын тағалаған. Бұрынғы ақындарай айтыс үшін, бұрынғы ақындарай атағы үшін ар ұятын төгуді қаламаған. Әселхан сөзден ұстап алған кезде, Шорабек тоқтауды ар санамаған. Көлік жоқ заманда да бірін бірі іздеп тауып ауылын аралаған. Жүлд алса да бөлісіп сақына да бірін бірі иттей ғып таламаған. Ел алдында айтқаны тараса да артынан сөйлегені тарамаған. Жеңі үшін жүректі жараламай бір-бірінің көңілін бағалаған. Әуелі ақын емес адам болған, жақсы ақын бола алмайды жаман адам.
Jülden oylap köngülde taptap ketpey, köngülde oylap jüldege karamagam ey. Бег арыз сүйкімсіз деп мен алдайды, ондайға сырым балан сен алмайды. Бұл ағам өз түрінде қарап алмай, неліктен тақырыпты кең алмайды. Жұрт осы бег арызды көрген кезде Жандарбек қартайыпты деп ойлайды. Ал енді Жандарбекті көрген кезде бег арызды жап-жас деп ел ойлайды. Şınım ben bu ekevi kattı ksaydı, körgün adam közünne sen almaydı. Ekevinin de közleri sığırrayıp, ekevi de sırımdı kör almaydı. Ekevin de aytısta sak, ekevin de sakladı aytısqanda, men jeñbesem basqa aqın jeñ almaydı. Ekevi de eşkimdi ayamaydı, ekevi de dünyeni böl almaydı. Neliktin birbirine kattı ksaydı. Osuğan eşkim cevap bere almaydı. Aytağının balası dep jürsek de Jandarbek beg arıstan nege aumaydı. Önerdi kalay gana ustamaymız, alayda kalıktan tıs ustamaymız. Aytağın men Jandarbek üşüğümüz de bir atadan kap ketken nuskadaymız. Adamlarda uksaslık bola beret, biz oğan kısılmaymız, kıstamaymız. Üşüğümüzden en bastı bahtımız üşüğümüzde sırımga uksamaymız. Kasımda sırım degen gulaman bar, mıhtı koy gulamağa şıdağandar. Kaşandan kalıp basan kağıda koy, birbirine uksaydı ol adamdar. Birbirine uksau bulay tursun, adamga uksamaydı bir adamdar. Jandarbek beg arıstan aumaydı dep meni ağır sınaq ben sınamandar. Jalpı mağan Jandarbek böten emes, ağayın arğı jağın suramandar. Ay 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 ay. Jerinde jet suudun jortayıqta, tağırıptı kişkene kortayıqta. Alpıstan asqan menen aytağamız kartayıp da kalgan jok ortayıp da. Karımdı kalam ger koy menin ağam, oturup da jazadı jantayıp da. Baksılığı surapıl bul ağamnın, surapıl janga senim artayıp da. Baksını uşuqtırmay ustap otkan, jengemnin de yeñbegin bayqayıq da. Jamila day, jan jaysaŋ Jamila jeñşeme de tawday alqış jawdırıp tarqayıq da. Yeñbegi analardıŋ oŋay emes, qadırine bir jetip qaytayıq da. Baksının baksılığın ayta vermey, jaksının jaksılığın ayta ayıqta ayıqay ağa. Ay ay. Wow! Adet kıp meni sorlu körsetüvdi. Beg arız is kılmadı yer sekildi. Sırrımğa uksamauda bakıt koy dep aqılda adam aytama sen sekildi. Al kısık köz bolğanın nesi bakıt, jigitse moyındasay kemşetindi.
Мен көзімді сығырайта саламын ғой, сен бақырайта алмайсың мен секілді. Оу, бек арыстар білгенін қылады екен. Жеңгелерді жырлауға құмар екен. Жақсының жақсылығын айтайық деп, айтақын жаман деймей мына көкім. Бақсы деп айтақын мен ойнамаңыз. Оның қазір ауызы дуал екен. Шәкірті умра көрген Жандарбек пен қажы болған Балғынбек жуан екен. Балғынбек айтыстың бас муфтиі ғой. Оқығаны хадис пен Құран екен. Сондықтан айтағым мен ойнай берсең, байқамасаң аузыңды ұрады екен. Айтағым шынным менен бақсы болса, шәкіртім молда болып шыға мекен. Оу, мінезі найзағайдай сатырлаған, айтағымда әкемдей жақын маған. Жанам деген жігітке ұстаз болып, ақынды отқылады лапылдаған. Тықылдап күндәкесі тұрғаннан соң, Жандарбек ақын болды тақылдаған. Әкесінен шапалақ жемегенде, ел шапалақ ұрмасет шатырлаған. Айтағым тай күнінен баптаған соң, Жандарбек талай көлік тақымдаған. Өз айтысқан баласын ұмытпаған, айтағын ағам неткен ақылды адам. Отанға деген адал қызметін отбасынан бастауды мақұлдаған. Ұлттың рухын көтеріп қарық қылмас, өз ұлын өсіруді қатырмаған. Сахнада елді қалай күлдіресің, үйіңде жылап жатса қатын балаң. Оу, бек арыс ештең емес билегенім, мен неге өнерімнен именемін. Айтағынның айтысын көріп жүріп, көп нәрсені көңілге түйген едім. Қонысбай мен айтыста бұлай текен, қылған істі мен бүгін үйренемін. Ағасын шөлп еткізіп бір сүйген еді, онысын қабыл алды сыймен елім. Қоштасып бет сүйісіп тарасайық, елестетіп солардың бейнелерін. Мен бүгін айтағындай боламын деп, үкі тағып шапанды киген едім. Үкі тағып шапанды кигеннен соң, бір түрлі айтағындай киген емін. Бек арыстың бетінен бір сүйейін, сүйгісі келе берер сүйгенерін. Бетіңді тосып тұрсаң болды маған, бастысы ауызыма тиме менің. Сырымжан, мылтығыңды оқтай тұрдың, алдыңғы ағаларды жоқтай тұрдың. Ағалар бет сүйісіп тарқадып, тарқапты деп, осы жерден кішкене тоқтай тұрғын. Ол бәлкім сол заманның заңы шығар, құпияңды ішіңе сақтай тұрғын. Бұрынғы ағаларды сыйлаған мен, ағайын мен ондайға батпай тұрмын. Апандай аузыңа қарағанда, ақыры не боларын қақпай тұрмын. Жүз жерден бетсіз бетбақ болсам дағы, мына мен сүйісуге батпай тұрмын. Біріміз бірімізге сенейікші, біріміз бірімізді демейікші. Кәрима Оралова айтатындай, халықтың көңкейіне енейікші. Сырымжан, өтінемін сыйласудың, басқа да жолын қарап көрейікші. Айтағын сүйіпті де бөлеміз бе, сүйіспей ақ сыйласа берейікші. Айқай аға! Уау!
birimiz birimizge seni yükşe. Birimiz birimizge yeri yükşe. Beg arız bir deg aytsam kıyındatpay kışkene jeğilinen körü yükşe. Müyüş çıksa 40 yıl silastın koy. Sezimge de bir köngül bölü yükşe. Siylasu bet süyüden bastalmayma. Siylas bayağı süyüte bere yükşe. Süykümsiz dep sırrımdı alğan bette. Beg arız sav sen olay esirmeşi. Negizinde beg arız canlar bekte. Bir-birinin eşeğin köşürmesi. Al men arigil almın. Şapan adigi baldım. Kadırın bilmeydi bolar. Mendey tabiqi janın. Ayteke arigin alsın. Soğan halıq ilansın. Osnau kızıl şapandı. Men kusap bəri giyip alsın. Jetpis jıldığında da osılay bəri jinalsın. Rahmet. Rahmet akındarga. Енді бір тамаша айтыс болды, ақындарымыздың ұпай бағасын берейік, айтысы бастаған Бегар Шойбек бағасын беріңіздер қазылар. Бірін қайын, елі ұпай, Сырым Әуесханның бағасын беріңіздер. Бірін қайын, елі ұпай, бәрекелдер.